Жүйліктің ұлы күнінді Аллахтың мерімді және райымды Аллахтың ұсынымен баштайыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат, қардақты телегөрушілер. Ұшыл күнгі жеткірген Аллах Тағалаға шексіз мақтаулар болсын деп бүгін программамызды баштайбыз. Бүгін де осы студиямыздың төрінде жақсы бір қонақтарымыз бар. Андықтан бір саат алқағында экранға жақынырақ келіп жақсы бір маяк болыңыздар. Бүгін студиямыздың төрінде бұйырса Иман Нұры партиясының жетекшісі қоғамдық ішмер Нұржігіт Қадырбек ағап ағайыз жана бұл ағайдың енекесі десек тағы болады Сусарқан апауызда қонақты. Ассаламу алейкум. Рамазан айыңыздар құтты болсын. Рахмет. Сіздерге елдермен амандаша алсаңыздар болады. Ассаламу алейкум. Бардық ұшыл қырғыз елім. Ұлы Рамазан айында ұшыл құтты телестудияда отырғаныңызға шоң шүрлерді айтам. Барыңыздарды ұшыл Рамазан айында жақсылық болсын, бақтылық қалайым, аман есенчілік болсын. Жақсы. Нұржігіт ағай, Рамазан айы қандай башталды? Байқашуызша биылғы жыл енекеңіз жаныңызда болып жақсы өтетқан ұқшайды? Әлбетте, әлбетте. Енді білесті, ең адамзаттың мықтылары сахабалар деп қойды. Алар Рамазанды 6 ай күтшікен, 6 ай ұзат шекенді. Ұзатқандай байғырып күткенде шыншалық қуанып шыдамсыздық менен шанткені. Бұл жаңағы сезон сияқты да, жақсылықтар жасап қала тұрған, соғып топты тұрған, адамдардың көңіл ала тұрған, ақыретке даярлана тұрған, жақсы амалдармен жаратқанға жақында тұрған аябай бір жақсы сезон ұшан үшін. Құдайға шүгір, анан апамның жанында болғаны бұл нұр үстінен нұр. Ең жақсы. Негізі айтылады ғой, үлкеннің келешегі ененің тәрбиесінен басталады депші. Баяғы қандай баланы тәрбиеласаң, демек келешекте ошол өлкөгө қандай салымын кошсо ошол байланышты, ененің тәрбиесіне байланышты деп. Анан Нұржігіт ағайдай инсанды кантип тәрбиелегансыз? Бардық биздин ошол телекөрүүчүлөргө айта кетпейсизби? Рахмат кызым. Эми бул жерде мен өзім әлі тәрбиеладым деп айта албайм. Нұржігітті тәрбиелеуге қайнатам менен қайненем Салым абдан чоң. Мен 30 жыл қайната қайнем менен чогуу жашадым. Ошолор менен чогуу жашаганыма абдан сыймыктанам. Биз иштейт элек, атасы да иштейт болчу, мен да иштейт болчумун. Мунан кичинекей, мунан чоң да балдарыбыз болгон. Үйдүн жумушу көп, кыштакта жашаганбыз. 24 саат Нұржігітті ушу 1 жаштан баштап чоң атасы, чоң энеси жанында болуп, ошолор көп акылман сөздөрүн айтып, ошолордун таасири күчтүү болду дейм. Эң жакшы. Анан ушундай негизи бар го, биздин Нұржігіт ағайдын политикада аралашып жүргөнүн билебиз да. Анан политикага аралашканда кандай сезимдер болду? Сыймыктануу сезимиби, же болсо баягы коркуу сезимдери сиздин? Мен биринчи Нұржігітті ошо университетте мугалим эле болсо деп тилегенбиз. Кийин анан окуп келди чет мамлекеттен, Ак Үйдө иштеди, тышкы иштер министрлигинде иштеди. Бирок мен саясатка мындай барат деп мындай ойлоп турмун деле мындай күтүүсүз болду. Таптакыр күтүүсүз болду. Анан кийин Кудайдын буйругу, Алла насип кылып буйруса, анан мен балама ак жол гана тилейм. Ушу пата дуа кылам. Кудайдан ак жол гана тилеп отурам. Эң жакшы. Нұржігіт ағай, эми сизге суроо берсек, ушундай эненин баягы айтат го, бир интервьюңузда берген сөзүңүзгө күбө болдук. Жамбашыма чапкан эле эсимде, негизи баланы көп урбаш керек, же болбосо катуу силкип тарбиялабаш керек деп сунуштайт элек депчи. Ошол жөнүндө кененирээк айтып кетпейсизби? Апамды мага колу деле тийген эмес, ушу эсимде бар, бир жолу ушу жамбашка койсо керек эле. Бирок жамбашка койгондо деле кайра кечирим сураткам, кантип дебейсизби? Ушу ыйлай эле берсең, апа акыры чыдай албайт да, кел балам көчүрүп койчу дейт да. Ошон үчүн бала баарыбир баланын ыйлаганына, баланын көңүлү чөккөнүнө апа баарыбир тута албайт да. Аны бала кезимде эле билчү элем. Бирок негизи ошо күч колдонгон туура эмес дейт, анткени бала күч колдонсо, демек мен деле күч колдонсом болот деп баягы зомбулукка, зулумдукка ошонун үйрөнөт дейт да. Ошон үчүн мүмкүн болсо тилин таап, баланын деңгээлине түшүп, айтат го, балага дейт чоң кишидей сүйлө, бирок чоң кишидей жооп күтпө дейт. Биз баягы мисалы колуң оюп атабы деп сүйлөгөндө туура эмес экен да. Эмне үчүн байкасаңыз, интервью бергенде түрктөрдүн, өзбектердин,
Чеволос орыстардын кичинекейле балдар чоң киштей сүйлөйт, анткени аларга чоң киштей мамиле. А бизде болсо бир топко чейин ушул маселе бар да. Ошон үчүн бул баягы бир учур болот, билесизби, баланы кучактасаң койсоң деле өзү болдучу деп калган. Ошол мээримге тойгон учуру да. Ошого чейин мээримге аябай муктаж болот экен. Эми муну өзүм айтканым менен балдарым ошондой мээримди берип атамбы, бербей атамбы бир кудай тала биле. Анткени өзүңүз башына айтпадыңызбы жанагындай бир коомдук ишмер деп талаа түздө көп жүрөм. Айтор айткан дамал кылышты өтө кыйын нерсе экен да. Бала чагыңыздагы эң кызыктуу бир күндөрдөн эске алып айтып бере аласызбы? Бөлүшүп кете аласызбы? Эми бала чактагы күндөрдүн баардыгы эле кызыктуу го. Мисалы ойноп аткан мезгилде апам чайга чакырса аябай капа болот элем да. Ушундай бир оюндан алагдуу кылып эмнеге чайга чакырат депчи, анан кирип эптеп септеп баягы бурдап суунуп чыксаң оюн бүтүп калса андан бетер арман кылат элек. Эми бала мезгилде бир эле нерсе бар да, эми жанагы оюн болсо кайгы капа жок. Анан бала кездин бир жакшы жери кек сактабайсың. Баланы байкасаңыз азыр эле ыйлай берет, бир аз да карасаң эле кайра унутуп калып эле ойной берет да. Ушу баладан ушул нерсени үйрөнүш керек экен. Айтат го, кекти кетирип өчтү өчүрүп жазсаң жүрөгүңө жеңил, жан дүйнөң жаркырып бактылуу болосуң дегенчи. Эң жакшы ушул эле суроону мен Сусаркан апабызга бергим келип атат да. Эң кызыктуу баягы баланын жаш кезиндеги кылыктары баары бир эненин жүрөгүндө анан эсинде калат эмеспи? Сиз Нуржигит агайдын кандай баягы кызыктуу балалык окуялары эсиңизде калды эле? Көп эле окуялар болгон. Бул кичинекейинен жанакы урган жөнүндө да сөз болуп атпайбы? Эч мындай урганга татыктуу эмес эле да. Айтканың айткандай аткарат эле, кичинесинен эле чоңдой эле. Кичинесинен бери өжөрү болчу демек. Анан кийин эч бир мындай бир жолу 14 жашынан чоң атасы намазга чыккан. Анан кийин урушпас бир көп деле урушкан эмесмин, урган деле эмесмин. Анан эми кээде бир эметип койсом керек да. Анан ошо чоң атасына абдан катуу тийип бир жолу келсем бир Дүйшөн деген молдону чакырып келип эле чай берип калды. Анан баягы жерден чай коюп даярданып чуркамбыз, эмне анан отуруп алам, сен дагы мына молдо бир сөздөрдү айтсын деди да. Дегенде эле анан кийин атам ошондо атайылап алып келгенин билдим. Мынабу балаңыз намаз окуйт экен, сиз намаз окубайт экенсиз. Намаз окуган баланы намаз окуган адам урса күнөөгө алып атат. Сиз эч качан бул балага тил да тийгизбеңиз, урушпаңыз дагы деген сөздөрдү айтты да. Мен ошону кайнатаман күткөн эмесмин, ошондо уялганымы, тартынганымы. Эми урушкан деле эмесмин, катуу деле уруп, мен өзүм жумшак элем, мен өтө деле. Эми бир кээ деле эмне өтпөсө анан буга кечин чоң атасы өмүрүндө урушкан эмес, чоң энеси өкөт деген эле ушуну эле көзүн карап турчу эле. Анан мен эми мүмкүн жөн эле бир катуураак үн чыгарып койгонбу, ошол абдан катуу тийиптир дагы, ошентип молдону алып келип мага айттырып экинчи айткызылган. Шариятка такал. Мунасага. Анда баягы Нуржигит агайдын чет өлкөдө окуп келгенин дагы билебиз да. Өзүңүздөрдүн баягы каалооңуздар менен жибердиңиздер беле, же Нуржигит агай өзү мен барам ушундай чет жактан дагы окуп келишим керек деп сиздерден суранып анан кетти беле? Чет мамлекетке окуш боюнча мен эч мындай неме болгон эмесмин да. Өз эле аракет кылып эле бир күн күндө эле англис тили үйрөнүп атам деп эле бир жака барып келет, бир жака барып келет. Анан бир неберемдин бир чоң Волгасы бар эле. Анан ошол Волга жок болуп калды, издеп эле каякка кеткен, эмне болду экен десем эле издебей эле коюңуз деди да. Кийин уксам ошону бир агайга берип англис тилин үйрөнгөн экен да. Анан өзүнөн бергидей акча болгон эмес, бизге деле айткан эмес, бизде деле бар эле, бирок эмнедир айтпаптыр да. Анан Америкага барышын мен билген да эмесмин. Анан бир күн эле апаке мен тапшырдым эле, ону тапшырып атканды айтпаптыр. Тапшырдым эле, ушундай өтүп мен Америкага жөнөп атам деди да. Сюрприз кылып эле айтты. Анан эмне дешимди деле билбейм, баякы өткөнүнө окуп келерине сүйүнөм, бирок алыс кандай болот ол жагын ойлоном. Ошентип өзүнөн эле сунуш болгон, менен болгон жок. Нуржигит агай, кантип сатып калгансыз ушул унааны? Ал жанагындай неберем деп атпайбы, оюнчук болчу да. Оюнчук эле. Оюнчук, бирок чоң. Мен азыр эстеп атам, урушуккан эмесмин да. Анткени эми чындап илимге инвестиция кылыш керек да. Анан устатың үйрөтүп атса эле жөн эле, акысы жок эле барып андан пайдаланган деле туура эмес да.
Эми бар буйым ошо болсо, ошону бергем, анда баласы жаңы эле телчигип келеаткан, басып келеаткан бала болсо керек эле. Анан ага бир жакшы белек болгон, бирок кара устаттын ыраазылыгы болуп, балким жугумдуу болуп, анан тил үйрөнүшүм жеңил болсо керек деп ойлоп коем. Бир экинчиси, мен биринчи жолу 380 доллар тапканмын. Кыргызстан боюнча шайлоо укугу боюнча тренер болуп, Айфис деген уюм бар эле, долбоор. Ошого иштеп, анан кийин гонорарын 380 доллар алып, эми башкалар балким эмне алган эсимде жок, буюм алганбы, белек алганбы, кийим алганбы, бирок мен компьютер алгам ошо мезгилдечи. Пентиум 2 болсо керек эле, колдонулган компьютер болчу. Ошону үйүмө алып барып, анан экинчи жолу агайыма күнү уруксат берет элем. Андай адамдардын колдорунда компьютер жок эле үйлөрүндөчү. Анан жумуштан келатып, менин үйүмдө бир 1 саат 2 саат компьютерде иштечү, ошого дагы тил үйрөтөт эле да. Анан ошентип жүрүп, бирок бир нерсе бар, бир жакшы иш болуп атканда бирок айтпай эле коюш керек. Өзгөчө апага, апа деген билесиз да, кызылат боло берет. Ар бир экзамен болгон сайын жүрөгүнөн өткөзөт. Ошон үчүн негизи айтат да, үйлөнөрдө деле айтпаш керек дейт. Эми үйлөнөрдө апаңа айтасың дечи, бирок досторго. Анткени жакшы нерсе болгон жерде адамдын бир немат бар жерде деп коет да, бир ич тардык, кээде көрө албастык, пенделик дагы бар. Ошон үчүн көз деген бар дейт, сөз деген бар дейт, айтпаган жакшыраак дейт. Бирок ушу Америкага тапшырганымы айтканда эле эмесмин. Анткени өтөрүмө деле өзүчө көзүм жеткен эмес да, мен Америкага кантип өткөндүгүм жөнүндө видео жүрөт. Менде мыктылар көп эле тапшырган. Бирок эми бирок аябай тилегемин, ачык айтайынбы, түндөс туруп дуба кылат элем, тараталып алып, намаз окуп алып, тилек кылат элем, барып окуп келейинчи Алла таала депчи. Анан ошончо менден мурда Америкада окуп келген, Шекспирден оригиналын окугандар өтпөй калып, анан мен өткөзүп атпаймынбы. Анан апама келип айтканда апам аябай сүйүнгөн. Анан бир драмтеатрдын алдында ишинелерибиз жолугуп калып, ошолорго апам айткан эми, апаны билесиз да, апа бир жакшылык укканда таркаткысы келет, мактангысы келет, анан ошол эсимде бар. Машалах, бизге ушул смс билдирүүлөрү келип калган экен. Саламатсызбы Нуржигит байке, орозоңуз кабыл болсун, мен сизди аябай сыйлаймын дейт. Учурдан пайдаланып, баардык телекөрүүчүлөргө дал ушул экранда көрсөтүлгөн номерларга, WhatsApp номерубузга суроолоруңуздар болсо, анда жиберсеңиздер болот деп айта кетели. Жана бүгүнкү биздин теле берүүбүздүн башкы демөөрчүсү Кавкев соода маркасына дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Оозуңуздарды дал ушул Кавкев продукциясы менен ачсаңыздар дагы болот, ардактуу телекөрүүчүлөр. Сурообузга өтөлү. Апа, эми Нуржигит агай жөнүндө эле сурай бербей, сизге дагы башпаккым келип атат да. Ушул качантан баштап Рамазан айына баягы ороза тутуп баштадыңыз. Быйылкы Рамазан айы сизге эмне бере алды? Сиз ага Рамазан айына эмне берип атасыз? Ошол жөнүндө бөлүшүп кетсеңиз. Мен чоң ата, чоң энем менен чогуу өскөмүн. Кичинекейимде өзүм дагы. Чоң ата чоң энемдер орозону калтырбай тутат эле. Ошо орозону тутканда ошолор менен туруп саарлык ичип орозо тутушту абдан каалап, ошо 7 жашымда ыйлап туруп ошолор менен кошо туруп тутуп жүргөм. Машаллах. Анан кийин чоң атам айтты, кызым сен 9 жашка чыккыча сага буйрубайт. Сен азыр дагы 2 жыл бар, 7 жашта 1 класста окуп жатырсың. Ошон үчүн болбойт дегенде анан кийин анда ушундай капа болуп калсам, анда эмесе эми апам өтүп кеткен 1.5 жашында эле. Анан атамдын өмүрүн аябай тилечү элек. Ошо анда атаң үчүн тутуп, ошо атаңдын өмүрүн тилесе десе, андан бетер сүйүнүп тилеп тутуп жүргөм. Анан мектепте мен тутканымды деле билбейт, 1-2 күн тутканмын го. Анан мектепке кино келген. Ондо залга эле отуруп алып эле мындай экранды коюп эле кино көрүп отуруп, баягы ачка көңүлүм айланып ушул жерде жыгылып калыптын да. Анан жыгылып калсам агам бар эле. Берди деген апам. Анан барып ошол көтөрүп келиптир. Көтөрүп келип ачка калган турбайбы, курсагы ачкан турбайбы деп эле келип мага тамак берсе, башымы чайкайтмышмын да, көзүм ачып, эмнеси орозомун деп. Анан ошондон билишип, анан ошо апам урушуп, орозо турбай койгон, ошентип 7 жашымда 1-3 күн тутканмын. Анан 9 жашыман баштап баякы чоң атамдар кыйналып каласың деп жол таап беришкен. Башында 3 күн, ортосунда 3 күн деп. Анан Кудайыма шүгүр, ушу 7-8 класстан баштап толук туто баштаганмын. Анда да мектепте ал убакта атеизмдин күчөп турган мезгил эле, агайлар мына ыйлап кеберсип тургандарды чыгарып туруп нан жедирет эле. Эмне орозо тутасыңар, тутпагыла, туура эмес, ден соолугуңарга начар деп. Анан ошондо ана ыйлабызды майлап алып, анан билгизбесе экен деп, анан нанды да жемиш болуп эп деп неметип, анан Кудайым буюрса ошо 8-9 класстан баштап эле тута баштадым. Анан институт окуп жүргөндө тута албадым, ал жерде шарт жок, кандай мүмкүнчүлүк жок.
Анан кейін түріп, бала чықалу ол, онды да тұталуадым. Анан Құдайма шығыр, анан кейін кемезгілдерді өзбейлі тұтып келетам Құдайға шығыр. Са, тақуалықтың бұлда олсы белгісі олады. Сымыз білдіру көзекті өрелес, Нұржегет аға, сіз апаңызға ұқшуш екен сіз көрініп тұрат, сізде қандай ақылды өне тәрбиялаған, деп, сізге дағы жақшы бір білдірулерін ұзату өткен екен. Рахмат. Нұржегет аға, шүлі сұрауыны, Рамазан айы бұл сізге қандай келді? Бұлтырқа салыштырмалы еме, чоңыл айырмашылық бар да. Бұлтыр башқача пандемия еме күчіп тұрған уағы ол, бұл да күчіп тұрса дағы еме бәр ішчаралар болу отат, сіз барып өзіңіздің даватыңызды. Білесіп, мен ұшу бірдікен тіледім дағы карантин болып қолбасы кейін, тарайық намазын оқи албай албасыға кен депше. Әнткені баяғында бір толық тұтын келетті. Оның рахаты башқаша, ашқашылықтың рахаты башқаша да. Шында ашқашылық менен ес тұтым жақшырат кен, ашқашылық менен ашқа адамның қадырын білет кен сен, ашқашылық менен адамның интеллектісі жақшырат кен дамындай, ақыл өсет кен, рухани байлығы. Бір сөзмен айтқанда, жаңа ғапыр мадамиях деген ағай бар, ошының сөзі айыбай жақшырды, ашқазан бар, төш қазан бар, баш қазан бар депші. Біз үші көбірек ашқазанды ойлай өріп, бұнан төш қазан менен баш қазан артта қалып кеттіпті деді. Енді баш қазанды ле толтырып отырмыз, көбінше мына бір балекет болды, ашығын айтқандашы, бір вирус болды, бір мусормен толтырып отырмыз да. Мұның деле білес мегабайт ішенелі. Шоның үшін көгінші ақылғы іштеш керек, ұлыққа іштеш керек. Бірақ ашқазан ең төменді дейтті, ал бұланып атып дейт, жүрек менен мені ұлап қой оды. Шоның үшін аны ашқа болып тұрғаны жақшы депші. Қарасаңыз, Қырғызстанды көтергендердің барды аш балдар болған. Тоқшылық, емес жоқшылықты көрген балдар да. Тоқшылықты көрген балдар келіп, Қырғызстанның үстін ақуалын бір төбелі. Кедірі кетіріп қойдық деп ойлап қаламын. Шоның үшін бұл ашқашылық. Орызудығы тілектер башқаша, орызудығы ибадаттар башқаша, орызудығы адамның бір жақшы амалдары башқаша. Шоның үшін бұл орызу маға әр бір жолы мұрдағыдан жақшы тұтсам деген ниет бар. Әнткені өмір деген бұл ченел өнерсі. Қачан аманат өмірді есіне тапсырыз білмейміз бірақ. Шыл әр бір орызу оны ақыр қорызу дөйті түш керек дейді. Мүмкін бұл үшінші соғыпты топтығы сезондан пайдаланып қалған әрекет қыз керек деп айтышады. Шоның үшін Құдайым ұзын өмір берсін, бірақ ұшылға чейін тұтқан ұрызлардың ең жақсы ұшы олсы кенде қолдыңын әрекеті ұл отап. Машалақ. Аллах талам қауыл қысын тілейімізде. Оразыңыз қауыл болсын, Нұржегет аяш ұлым болосын. Сусарқан менің қасташым болады, Сусарқан апауызды айтып ататық шөйт. Атым Құрманбек, меслерде көріп тұрам деп білдіру өсің ұзатқан екен. Сіз дағы ұшырдап пайдаланып, өзіңіздің қасташыңызға салам жолдағасаңыз болады. Құрманбек, рахмат, саламасын бі, Жұмабаев, Құрманбек, бірінші класстан, оныншы класты бүткітші, Қарағылжа районың бірінші май айлында тоқты олатында орты мектепті чоғы оқыған біз. Ошында мен мектепті класта класс көмелем, бұл шоқтанып қойса, бір гүлді ұзып қойса, бір консерваның қауығыменен бір қойса, бұ жері жарылып кету анали, қорқып. Ошоны жаман есімен кетпейді. Құрманбек ошоны оны кешіріп қой. Мұнай нәсірді айтпайды, емі? Бұл ашып, баяғы жақшы эфир болады тоқшайды мен ойымша. Саламатсыз ба, Нұржегет ағай, орзаңыз қалып болсын деп тағы білдіруісін қалтырған Ардақты телегөрушілер. Экранда көрсетілген номерлар арқылы өзіңіздердің есіміз білдіруіңіздерді ұзатсаңыздар болады. Дағы да болса қызмат қылып жатқан шағы. Студияда бүгін бізде эфирде Нұржегет Қадырбеков ағайыз. Ассаламу алейкум, Нұржегет ағай. Сізді көргенде сауырды болады үшін. Сізде болғым келеді. Аллах тағалам, маға сіздікіндей жолды білімді берсін дейді. Оразаңыз қауыл болсын деп тағы өзінің жылу сөздерін ұзат өткен екен. Шың рахмат. Чуақ әжеке өз үшіндай сұрақ абдан жақшы өпіріп тұрда. Емі чуақ әжеке кем бізге, маның жанында мен кем мен. Бірақшы чуақ әжеке әділ айтып отпай, бізге оқшыған тұрды емес, сахабалардай болуы деп тілек қылға депше. Анан ұшын үшін рахмат емі жақшы ниет, жақшы тілек, баяғы жақшы сөз ұққанда ойлайсыңда, Құдай ұшы кісілер ойлығында жақшы адам болсам екен. Анан бұл кісілер білбеген бір кемшіліктерім болса, Аллатлам ұшынлары жоқ қыл қойчу деп тілек қылат кәсің да. Шоның үшін чоң рахмат, сахабалардай жақшы адамдардың болшымын да тілейм. Машалақ, тілей өзді орындатсын. Саламатсыз ба, Нұржегет ағай, жуайыңыз туралы айтып бересіз бе деп білдіресін ұзатқан кен. Шында өле, ұшыл жуайыңызды, өзіңіздің үй білуіңізді қолымға алып шықпайсыз да? Ұшылдыңда білгісі келіп ататық жәттелі көрекшілер. Емі білес бі, баяғы жеке нәрселер бар да, орысша личная жизнь деп қойады, англисше private life деп қойады да. Бұл біздің дини бізде ділі бар, салты бізде ділі бар.
Да, ачып көрсөтө бербеш керек. Азыр мына карасаңыз, Инстаграмга коюп атат, аялдардын сүрөттөрүн коюп атат. Өткөндө бир ролик чыкты да. Досу келип айтып атат, сен аял мага жактыы депчи. Анан досу арданып атат. Анан айтып атат, сен эмне арданып атасың? Өзүңдүн сүрөтүн коюп атпайсыңбы? А мен лайктап бастым бул жака. Мага окшоп жактыргандар аябай көп экен. Теңдин жарымынан көп эркектер болуп атат депчи. Көрдүңүзбү, бул намыс маселеси бар, көз маселеси бар. Адамдын да көзү ушундай нерсе дейт да. Төнү дейт, казанга сылайт, адамды мазарга сылат деп коет. Ошол көрүштөндө жаткандардын 80% туруп келип, биз көздөнөлдүктү сейшенгиле дейт. Ошон үчүн мына бала бакыраны көрсөтө бербеш керек, үй бүлө жөнүндө айта деле бербеш керек. Ал эми жеке жашооң. Анан эми коомдук иштер менен алек болгондон кийин ансыз деле баягы коомдун көзөмөлүндө жүргөн адамсың. Ошон үчүн эми рахмат үй бүлөмө кызыкканыңызга. Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр эми. Баягы бешенеге мен бир чыгарма жазганмын. Эсине кайткан роза деп. Ошонун башында бир эпитет деп коебуз, бир сөз бар да. Бакыт бул сүйгөнүнө жетүү эмес, жеткенин сүйүү депчи. Ошон үчүн ар бир жубайларга, кичинекей жубайлардын баардыгына мындай бакыт тилейм, береке тилейм, анан бал сезим тилейм. Эң жакшы. Саламатсызбы Нур Жигит иним, биз сиздер менен сыймыктанабыз деп дагы билдирүүсүн калтырган экен. Ийгиликтериңиздерди каалап, дал ушул номерлерге жиберип жатканыңыздар болот. Рахмат. Ким болсо дагы. Эми Сусаркан апа, айтсаңыз, баягы быйылкы Рамазандан сиз ушул суроого толук жооп ала албай калдым да, сиз эмнени алып атасыз? Эмне менен өзгөчөлөнүп атат ушул Рамазан? Өзгөчөлөнгөнү мен ушу Нур Жигитим менен чогуу биринчи жолу тутуп атам. Буга чейин Кара Кулжада, Айылда, Ошто, былтыркы жылы күйөө балам, кызымдар менен чогуу туттум. Быйыл ушу Нур Жигит менен чогуу тутканыма, Бишкекте тутканыма абдан кубанып атам. Сонун келиним экөөбүз, тарабек намаз окуп атабыз, неберелерим. Урлардын менен неберелеримдин рахатына батып, ошолор менен жүрөм. Кудайга шүгүр, Бишкекте болуп атам. Бүгүн аяш уулдарыңыз ооз ачууга чакырып атат, өткөндө ошо. Ооба, аяш уулдарым ооз ачууга чакырып атат. Кудайга шүгүр. Бүгүн Мустафа деген аяш уулум ооз ачууга чакырып атат. Машаллах. Дагы кечээ Жылдыз деген аяш уулум, ага чейин дагы бир Давыр аяш уулум чакырган, ал орозого чейин чакырган. Аты эсинен чыгып атат. Кохого дагы жанак. Эң жакшы. Ушулай жогоруда айтып калдыңыз да, түштүктө буга чейин орозо тутчумун, анан кийин быйыл ушул Бишкекте орудо калабызда тутуп атам депчи. Абасында көп айырмачылык жок бекен? Кандай болуп атат? Бул жак бир аз салкын болуш керек, жеңилирээк болуш керек э? Бул бир аз 1-2 градус айырма бар. Бирок эми бул жерде этажда турабыз, этаж үйдө жашайбыз. Эми неберелерим менен алып чыгып, күндө алып чыгып короо ойнотуп келем, ары бери басабыз. Ал эми айылда Ошто жер үйлөр, ошол жерден айырмасы бар. Анан Кара Кулжада эми ал жерде аба башка, таза аба абдан башка. Ассаламу алейкум, Нуржигит агай, орозоңуздар кабыл болсун. Агай, сизге окуучу же жардамчы болуп сизден илим алсак болобу деп билдирүүсүн калтырган. Ушундай жаш биздин жаштардан көп угуп калабыз да, балким Нуржигит агай академия ачса, же болбосо бир илим борбору ачса, ошол жака барып окуйт элем, Нуржигит агайдан илим алат элем дегендер жаштар аябай көп. Петр I деген Россиянын тарыхында өтө бир чоң иштер жасаган, орустардын падышасы болгон. Ошон бир сөз бар экен, я вечный ученик, ищу вечного учителя депчи. Мен мындай устат болордон мурда дайыма устат издейм. Балким ушул айтып аткан бала мага устат боло турган деңгээл болушу мүмкүн да. Чындап эле кумурскадан деле бирдеке үйрөнсөң болот. Кумурсканы байкасаңыз эч качан аркага кетпейт, максатын умтула берет. Алдын тосуп койсоң оңго кетет, солго кетет, үст үстүнө чыгат, акыр иши кылып максатына иштет да, баягы баладан бирдеке үйрөнсөң болот деп. Кээде ушул жаныбардан да бирдеке үйрөнсөң болот. Ошон үчүн мына оюңузга, ниетиңизге абдан чоң рахмат, балким ойлонуп көрөлү. Эми академияда эле азыр байкасаңыз мындай устат көбөйгөн заман деле акыр замандын белгиси дейм да. Азыр эми тренинг өткөн көп, семинар өткөн көп. Ошо айтарга дээрге бирдемең барбы, көрөнгөңдө, кептин бар ошондо да. Ошон үчүн Кудай Таала ошол академия ачкан деңгээлди берсин, буюрса, Кудай өмүр берсе, аманчылык, тынчылык берсе, балким мындайга карап көрөбүз. Өткөндө эле ушул боюнча бир саналаштарым менен, пикирлештерим менен анча мынча ушул замандаштар менен кеңештим эле. Бирок чын айтканда бул такыр бошоп атат да, буга деле бир жай керек, атайын программа түзүш керек, уставын даярдаш керек, каттатыш керек,
адамдар тандаш керек, концепциясы бар. А менің көріп отасы да мұна, ертерек хатымды бүтсем, дағы елге шығып кетішім бар. Айтыр үшіндай да. Нұрджигіт аға, салям олейкум. Үріңіздан оқып бересіз бе, мақсаты неңіз дейді? Қайсылыр, мысалы, бірінші олы мен жазғандырлардан елге танылғаны, бай Темір Назаров ұрдаған тұлған жер деген ұрда. Ошоны оқып берем. Қанша жерді араладым, теңештірбем саға барын, сенде жерді қырғызыма мұрас қылған бабаларым. Өмір көші тұмбай келет, өрді бұчып желдей желет. Гиндік қаным тамған жерім қашан болса құбат берет. Кен байлығың ашып ташқан, қасиетін, нұрың шашқан, бір өзіңдің сұлулығың бүтпөз қазал бүтпөз тастан. Бір куплет нұрдавай жүрет, Алатауының чоқылары, асман менің қошылағы, жалғыз сен деп жанып тұрады жан дүниемдің отыдағы. На ең мықты жауап болды ұқшайды. Ассаляму алейкум, апа, Нұрджигіт, орызыңыздарды Аллахым қауыл қылсын. Бізден ұлыңыздың атыдағы Нұрджигіт, Аллах тағала сілерге оқшып, чоңойсын деп тілеймін деп білдіресін. Ой, бізден да жақсы адам болсын. Бізден да жақсы адам болсын. Өмірін берсін. Өмірін берсін. Бақтылы болсын. Екіне дәрежесін биік қылсын. Анан қиямат қайымға шейін құқым тұқымын бұл дүние ақырет бақтылы болсын. Ең жақсы. Рахмат сіздерге. Негізі ұшыл Рамазан айында айтылады ғой, уақытты тура пайдалану деп өзіңізді де көп интервьюларда айтып келесіз. Жашыңызда ұшыл уақытты тура пайдаланғыла деп елдерге тәлім тәрбиеңізді да беріп келесіз. Рамазан айында уақытты қандай тура пайдаланыш керек? Пайдаланыш керек? Бізден көп телекөрушілер менің ойымша азыр. Білесіз бе, көпшілігі азыр оғызды бекітіп алып, намазды оқып алып, ұйықтап қалып жатады. Ең берекелі ұшыру уақыттың ше күн шыққанға шейін ұшыр. Ошон үшін түнде суықтап болса дағы, ұшыл бағымдаттан күн шыққанға шейін ұйықтабаса жақсырақ болады. Мейлі ал Құран қайталасын, хадис оқысын, зикір қылсын, дуа қылсын, тілек қылсын, ешке шығып, зикір дегенде де бір бұрышқа отырып алып, сүкөт қылғандың зарылшылығы жоқ та, сыртқа шығып басқанша, екіншіден біріш, тазаға жұтасың, қаның жүгіреді, көнігі болады дегендейші. Сол үшін көп адамдар ұшыл оразды өле ертеден кешке ашқа жүргенді түсінеді, анан ептеп ораза ашып алып, анан ұйықтаса да андай емес те кептің бардығы. Сол үшін анан тамақты сөз сөйлемдей нығырып жештің керегі жоқ. Үштен бірі ашқазандың су болса, үштен бірі тамақ болса, үштен бірі ауа болсын деген бұл адамзаттың данышманы айтқан кеңесі де. Сол үшін анан бір есеп санабастан іш қылсаң да сапырылып кетесің деп қояды. Мысалы кейбір адамдар бар, есептеп қойғанда бір жолы қатым қылыш үшін күніге қанша бет оқышым керек депші. Ошол есеп қысаптан арқада қалбаш керек та. Мысалы жолы осы кейбір адамдар бар қаза қылып қойған намаздарын білбеген де, мысалы коммунистердің ұшырында намаз оқуаш бұл жақсы емес екенін түсінбегендер көп болған. Азыр осы шуға тоба қылып есептеп алып оқып жатқандар бар да. Мысалы күніге мұншадан оқысам мұнша жылда бітемін депші. Ошон үшін қыла тұрған істерді толтыр. Ең басқа мынадан алысып болыс керек, мынаданшы ұшыл балекет уақытын барын ұрдап қойып отады. Білесіз ғой, баяғы қарлық келердің мұрда дейді, жастықтың қадырын біледі. Ор келердің мұрда денсаулықтың қадырын біледі. Кедей олардың мұрда байлықтың қадырын біледі. Анан кейін уақыт кетердің мұрда уақыттың қадырын біледі да. Мүшкіл болып қалардың шырдайшы. Анан айтайын деген мазыр ұшыға уақыт кетіріп отауыз. Бірақ білесіз ақыреттегі сұралардың бірі уақытыңды қандай құратын деген бір сұрау болады. Анан жастығыңды қандай құратын деген бір сұрау болады. Ең көп ұшыға азғырылып кеткен жастары да. Анан мен азыр бір мақала жазып отам, бәлкім жақында шығады. Ұшыл телефонсыз Қырғызстан деген бір идеология қыламыз ғой деймін. Телефон, мысалы елестетіп көрің, от бар ғой. Отты тура пайдалансаң тамақ пісіресің, үйің жылы болады, кешінде үйің жарық болады. Бірақ тура емес қолдансаң үйің өртеніп кетуі мүмкін, құдай бетін ары қылсын. Азыр мына біз тура емес қолданып, ошол от менен өртеніп кеткенде ел отабыз да, уақыт өртеніп кетпесін, уақыт бір келеді, бір кетеді деген шығар келеді. Ошон үшін уақытты тура пайдаланалы. Бұл өте мәлім нәрсе. Мен Америкада деле болғанмын, америкалықтар бесшелік сотканы қолданбайды. Япониялықтар бесшелік қолданбайды. Самсунг шыққан корейлер бесшелік қолданбайды. Алар кітеп оқиды, барлашады, спортменен машығады. Біз бұл сертеден кешкелі ұмытып қалдық па. Ошон үшін ұшыл күндері ұшынан алыстан еле, анан ивадатпенен өткізеді да. Нұржігіт байке, чет мемлекетте қандай жолменен балдарыңызды оқытсақ болады? Жолын айтып бересіз бе, же кімге жолықсақ болады деп смс білдіруін қалдырған екен. Еме біз бұл бойынша бір тренингтерді көп, негізі тіл үйренсін, тіл үйренсін, анан кейін апаны сыйласын. Апаның батасын алғандан кейін, мысалы апасы бата берсе, жата бата берсе, балам шетелде оқу деп, ал сөз қабыл алады, құдай қаласа. Оңай жол ошол.
Мен бөлі құдай берсе жолы қар болса, анан апама сұралар болса, дағы бір сенер болады. Айтсаңыз, шыл баяғы бұл жақтан өрелерменен біле уақыт өткөріп атағам деп қалдыңызда. Негізі Нұржігіт ағай қанша бір тұлған, негізі ашық көп ашықтай бербейтті Нұржігіт ағайды білеміз. Анан сіз Нұржігіт ағай қанша бір тұлған, қайсыл жақта ұшылы, ұшылы тұрауы, бұл жаққа көп бат-баттан де келіп тұрасыз бі, өрелеріңіз бәдетін? Құдайға мең мертебе шүгір. Бұл бала деген адамға Құдайым берген бір ең чоң білегі де. Құдайымаға үш ұл, үш қыз берді. Екі ұлым Қарақұлжада. Ең чоң ұлым Орызбек, Албанбек Қарақұлжада. Ал жерде Орызбегім оқуыны бүтіп, қайқа іштесе бұл отырған, бірақ ұшыл бізде чоң атасының, атасының орды ешік жауылып қалбасын деп сауыр қылып, қаниет қылып, ұшыл жерде тергілі қылып жүреді өкөтен. Анан кейін қызым ұшты, үш қызым ұшты. Чоң қызым бір садиктен мүдірі. Андан кейін қызым журналист, Нұрғыз Қадырбек қызы, мүмкін сілерменен неме коллега білерсіңер. Анан кейін ең кішінекей қызым, 41 жашымда тұрған кішінекей кенже тайым, айғанышым врач, акушер гинеколог. Ең жақсы. Бішкекке бат-баттан ле келіп тұрасыз бі, неверелеріңіз мен бат-баттан ле көршіп тұрасыз бі? Бішкекке келіп тұрам. Анан мұндай ол өткенде, ал жақта анчам дешімде бар, ал жақта да неверелерім бар. Анан кейін ле, мен жүрсем ле, чоң қызы енекевай қачан келесің де, анан Голосовой сообщение жөнеттір. Ене, қашан келесің, мен сізді абзан сағындым деп дегеннен оғызыма ұшыл, ноябырдың 17-сінде барамын деп оғызыма ұшыл керіптір. Баяқын үнің қарғылданған есімен кетпейлі тұралбай қалдым. Анан ал жақта кішінеші жұмыштарым барлы бүтпей қалды. Анан қызы маға бір айға ұзы артып бере аласың ба десе мақұл енеке деді 17-ші декабрға. Ұшылың тіліменен келіп, Алтайдан бері бұл жердемін. Андан кейін Азырен бұл жерде жүріп, сөм ал жақта не өрем, Алиасқар не өрем, ене қашан келесің, ал қырғызша жақсы сөйлей алмайды. Я по тебе очень соскучился деп, ол айтады. Анан кейін үндер қарғылдан үйласы келіп, айвай сағынып, құсалып қолғын көріп, аны тұралай қалдым. Болса мен да бір айдайын кетем дедім елі, азыр шы тезірағылы кетсем деп, емі ұшы ал жаққа кетішімі, мұна қызыма қанты айтам білмеймін. Ұшыны азыр келе жатып, не деп айтамыз? Қантып айтсам әлі ел айттым. Анан Құдайға шүгір үшін неверлерімінен жүріш нәсіп еткеніне шүгір. Анан бір жерді естігенде айтайын, бұлтыр орызон ұшыл, ұшты тұттым дедім ғой, қызым күйеу аламменен. Күнде Марва телеканалын көріп тұрдым. Бір саат Чуақ Айжы ұстаздықын Раматылық көрім, Мақсат Айжы ұстаздықын көрім, Садуақас Толовтың көрім. Анан сілердің әрбір орызо болған деле сілердің каналды абдан көрі көрім. Шон азыр мына жерде сөзі келіп қалды. Сіздерге чоң рахмат айтқым келеді. Сіздерге терең разычылық білдіреміз. Эфирден пайдаланып, келіп бергеніңіздерге терең разычылық білдіреміз. Аябай жақсы эфир болды оқшайды. Мен ойымша сіздерге еркін микрофон Нұржігіт ағай, Сосарқан апа елдерменен қоштасқаныңыздар болды. Мен шу Қырғызстанымыз өссін, өніксін деп тілеймін. Елдерге ғиман берсін. Елдер ынтымақ болса екен деп тілеймін. Ақылмандық, данышмандық, сауырдылық берсін, имандылық, білімділіқ берсін. Мына қазір телефон жөнінде сөз болып жатады. Ұшы жастарымыз бір сүйінеммен, жастар кейінгі мезгілде дин жашарып бара жатады. Ораза тұтқандар жастардан көп. Мен ұшы жастардан бір азаматтар көп шықсын деймін. Қырғызстанымыз өссін, өніксін деймін. Анан кейін ұшы барлығымыз Қырғызстан бір адамдай болып, біргелешіп, өніктірсік, анан ешқашан бір-бірімізге жамандық қылмасақ дейм, анан мемлекет басшымызға дағы мен денсаулық өмір тілеймін. Нұржігіт ағай, сізге дағы разычылық білдірелі, дағы біз эфирімізді жиынтықтайлы. Бір саат алқағында сіздерменен Марва телеканалы, жана мен Азиза Бекмұратова ұйық Рамазан программасында болып өттік. Андықтан, ассаламу алейкум, рахматуллахи, ва баракатуху.